эфирде жаңалықтар. Студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Шахан елді мекенінде 8000 адамның өміріне қауіп төндіріп тұрған жылыту қазандықтар сыртқа әрін шығарылды. Тұрғындар жылу үшін енді екесе қымбат төлейміз бе деп қорқып отыр. Облыс әкімдігіндегі жиында күре жолдарды қыс мерзімінде тазалау мәселелері қарастырылды. Облыс әкімі сала басшыларына қысқы мерзімге дайындықты бақылауды тапсырды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Нұр-Мүбәрәк университетінің басшыларымен өзара ынтымақтастық жөнінде меморандумға қол қойды. Жиынға республиканың әр жерінен делегаттар келіп қатысты. Биылғы қыс мезгілінде Қарағанды Астана тас жолын қардан тазалау үшін былтырғы жылға қарағанда 2 есе көп арнайы техника жұмылдырылмақ. Облыс әкімдігіндегі аппарат жиынында аталмыш тас жолдағы мәселенің барысы талқыланды. Қарағанды Астана тас жолының Анар станциясы маңындағы жер учаскесі қарағандылық шенеуніктердің үрейін тудыруда, өйткені жыл сайын қыс мезгілінде дәл осы аймақты қар басып қалу қаупі туындайды. Сол себепті де облыс орталығынан елордаға дейін жету мүмкін болмайды. Өздеріңіз білетінде қыс мезгіліне дайындықты бастап кеткен болатынбыз. Алайда мердігерлер бір қатар тас жолдардың жөндеу жұмыстарын аяқтап үлгермеді. Қарағанды Теміртау, Теміртау Осакаровка бағыты бойынша жөндеу жұмыстары жалғасуда. Былтырғы жылда тас жолдарда осындай қар басып қалу қаупі туындаған болатын. Салдарынан автокөліктер күні бойы тас жолда қозғалыссыз тұрып қалған еді. Қазавтожол компаниясының басшылары бұл мәселені шешу үшін арнайы техника санын көбейтуді жоспарлап отыр. Қазіргі таңда Қазавтожол компаниясында 11 арнай техника бар. Енді биыл қосымша 30 арнай техниканы жалға алатын боламыз. Бұл техникалар саны биылғы жылғы қыс мезгіліне жетеді деп ойлаймын. Себебі былтыр 20 арнай техника болса, биыл 2 есе көбейетін болады. Бұдан бөлек еліміздің барлық өңірлерінде ұзындығы 8 шақырымға дейін жететін қоршаулар орнатылды. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов сала басшыларына республикалық маңызы бар жолдардың жағдайын үнемі қадағалап отыруды тапсырды. Айдана Неспай, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздың білім басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Облыс әкімінің өкімімен Есенғазы Иманғалиев облыстық білім басқармасының басшысы болып жаңа қызметтің тізгінін ұстады. Ал білім басқармасының экс-басшысы Асхат Аймағамбетов білім және ғылым министрінің орынбасары қызметіне ауысқан болатын. Есенғазы Нұртілеуұлы Иманғалиев 1984 жылдан 2001 жылға дейін Балқаш қаласында мұғалім, директордың орынбасары, кейіннен кәсіптік техникалық училищенің директоры болып жұмыс істеген. 2001 жылы Қарағанды облысының білім басқармасының басшысы қызметін атқарды. Ал 2013 жылы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің вице-министрі болып тағайындалды. Сонымен қатар ол 2016 жылдың мамыр айынан бастап Назарбаев зияткерлік мектебінің басқарушы директоры болып жұмыс істеді. Жаңа басшыны білім басқармасының ұжымына облыс әкімі Ерлан Қошанов таныстырды. Сондай ақ оның білім саласында үлкен тәжірибесі бар екенін атап өтті. Есенғазы Нұртілеуұлынан осы қызметке қайта оралуын өзім сұрадым. Орталық мемлекеттік органдарда жинақтаған тәжірибесі облысымыздың білім жүйесін алға жылжытуға септігін тигізеді деп сенемін. Теміртаудағы Оқжетпесті мекемесінің басшысы Ерлан Өтешев 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Естеріңізге сала кетсек, мемлекеттік коммуналдық мекеменің экс-басшысы ескі құбырларды жаңа құбыр ретінде қолданбақшы болғандықтан айыпталды. Сондай-ақ мемлекетке 27 миллион теңгеден астам шығын келтірді. Теміртау қалалық сотының судьясы Айдар Мухибаев шенеуніктің кінәсін экспертизалық талдау мен Өтешевтің қызметтік телефонындағы хабарламалар және тағы бір айыпталушының куәлігі арқылы дәлелденді деген шешімге келген. Тергеу барысында Теміртау жылу магистралін ауыстыру үшін үлкен диаметрлі құбырды сатып алуға 1,5 миллиард теңгенің бөлінгені мәлім болды. Анықталғандықтай Оқжетпесті мекемесінің директоры мен тендерді ұтып алған компания менеджері ескі құбыр алып оны жаңа ретінде пайдаланбақшы болған. Айыпталушылардың тапсырмасымен компаниялардың бірі тіпті тот іздерінде жойыпты. Өтешев аталмыш іс бойынша кінәлі деп табылып 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Естеріңізге сала кетсек, айыпталушы аты шулы Ерлан Өтешев осыдан 4 жыл бұрын ішімдік ішкен күйінде көлік жүргізіп, әйел адамның өліміне кінәлі болды. Содан кейін 4 жылға көлік жүргізуден шектеліп, Қарағанды облысының энергетика басқармасының басшысы лауазымынан босатылған болатын.
9 адам бақилық болған Шахан елді мекенінде 8 мың адамның өміріне қауіп төндіріп тұрған жылыту қазандықтар 10 айда сыртқа әрең шығарылды. Оның өзінде жоспар бойынша далада 14 қазандықтың орнына тек 11-і ғана бой көтерген. Ал жергілікті халық жаңа жылу жүйесіне бекітілген тарифтен бейхабармыз дейді. Тұрғындар жылу үшін енді 2 есе қымбат төлейміз бе деп қорқып отыр. Не сказали нам плату какую. Бізге әлі ештеңе айтылған жоқ. Естуіміз бойынша жылу үшін қымбат төлеуіміз мүмкін. Мен 2 бөлмелі пәтер үшін бұған дейін 8 мың теңге төлеп келгенмін. Енді қанша болары белгісіз. Бір ай бұрын ғана 2,5 жылға шартты түрде сотталған Мұрат Жақыповтың орнына келген Шаханның жаңа әкімі 2 бірдей тұрғын үйдің бір қазандықтан жылынатынын айтады. Сол себепті жоспар бойынша сыртқа 14 қазандықтың тек 11-і шығарылыпты. Жас әкімнің сөзінше жұмыстар демеушілердің қаражатына жүргізілген. Бизнесмендерден жиналған ақша 80 миллион теңгені құрапты. Елді мекен басшысы шағын жылыту станцияларына енді 4 от жағушы жұмыс істейді дейді. Олардың барлығы арнайы курстан өтіп кәсібиліктерін растайтын құжатқа болған. Сондай-ақ шенеунік тұрғындардың жылуға көп шығындалмайтынына сенімді. Үйткені бір шаршы метріне пәтериесі 160 теңгеден төлейдіміз. Дегенмен орталық жылу жүйесіне қосылуды тағатсыздана күткен халықтың қалауы әзір орындалмайтынын әкім қадап айтты. Ең аз дегенде 2 жыл салынады ғой ол. Айтамаймын қанша 3 жыл созылады ба? Ең аз ол 2 жыл. 2 жылға созылу керек. 2018-де басса 2020-ға дейін бітіру керек. Полиция қызметкерлері қарағандылық қонақтардан 33 келіден астам гашиш тәркіледі. Қарағанды қалалық жол патрульдік полиция полкының қызметкерлері 3 ер азаматтың қылмыстарын әшкереледі. 19 қазан күні үлкен спорттық сөмкелер ұстап бара жатқандар полиция қызметкерлерінің күдігін тудырған. Ұрының артығы істегендей күдіктілердің әрекеттері полиция қызметкерлерінің назарына бірден іліккен. Ұсталғандардың екеуі Астананың, ал біреуі Жамбыл облысының тұрғыны болып шықты. Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасы жол патрульдік полиция полкының қызметкерлерімен қызмет өткеру барысында 30 жастағы 2 адам Астана қаласының тұрғыны және 34 жастағы Жамбыл облысының азаматы ұсталып, күдік келтіріп, ол полиция қызметкерлерімен тоқтатылып, олардың қол сөмкелерінен 30 килограммға жуық гашиш есірткі заты тәркіленді. Бүгінгі таңда аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу басталды, тиісті сараптамалар тағайындалды. Жастар дәстүрлі құндылықтар үшін. Дәл осындай атаумен аймағымызда республикалық форум өтті. Онда облыс әкімдігі мен Нұр Мүбәрак университеті арасында өзара ынтымақтастық жөнінде меморандумға қол қойылды. Басқосу барысында парламент пен облыстық мәслихаттың депутаттары, республиканың әр жерінен келген делегаттар және облыс активі қатысты. Аталмыш шараны Қарағанды облыс әкімдігі ұйымдастырды. Жиын басталмас бұрын облыс әкім Ерлан Қошанов пен Нұр Мүбәрак университетінің ректоры Жуда Абдулгани өзара ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойды. Отырыс барысында мәлім болғандай, өңірде 56 теолог маман жетіспейді. Аталмыш жоғары оқу орнында жылына 10 маман даярланады. Аймағымызда барған студенттерге облыс бюджетінен грант та бөлінген. Олар 3 жыл келісім шарт бойынша облысымызда жұмыс жасайды. Бүгін біздің кездесудегі себебі кездесудің басты сіздің университеттен бірігіп, біздің Қарағанды облысын жас теологтарды дайындау мәселесі. Бұл біздің облыстық бюджеттен қаржыландыратын болады. Біз жылына 10 теолог сіздерді дайындауға бүгінгі күнде жоспарлап отырмыз. Сонымен 5 жылда біз осы Қарағанды облысы үшін жас теологтардың, мамандардың толық қамтамасыз ететін боламыз. Егер осы бағытта жұмыс жасаймыз.
Нұр-Мүбәрәк университеті еліміздегі жоғары білімді имамдарды мұсылман діни мамандарын дайындайтын бірегей жоғары оқу орны. Іргетасы 2000 жылы Египет пен Қазақстан мемлекеттерінің өзара келісімдерін аясында құрылған. Бұл форумның жастарға беретін тәрбиелік мәні зор, дейді аталмыш оқу орнының ректоры Жуда Басюни. Осынау Қарағанды әкімдігі мен жастар басқармасы ұйымдастырып жатқан рухани тәрбиелеу форумының маңызы өте зор. Бұл форум жастарға мұсылмандық пен ұлттық тәрбиені үйретудегі тура жол болып табылады. Ғалымдардың айтуынша, қазіргі жастардың теріс ағымға еріп кетуінің себептері әлеуметтік жағдайларының төмендігі, сондай-ақ діни сауаттарының жетіспеушілігі. Оған қоса өткен жылы 10 мың жас отбасын құрса, соның 50% ажырасып кеткен. Осындай олылықтардың алдын алу мақсатында ұйымдастырылған форумда спикерлер ұлттық тәрбиені, дәстүрлі құндылықтарды, отансүйгіштікті қалыптастыру жөнінде жастармен пікір алмасты. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының ішкі істер департаментінде жас мамандарға арнап оқу-жаттығу жиыны өткізілді. Мамандардың айтуынша, мұндай оқу-жаттығулар 90 сайын ұйымдастырылып тұрады екен. Осы жолғы шараға 6 курсант атсалысты. Оларға білікті мамандар қылмыс болған жерде қалай жұмыс жасау және дұрыс қорытынды шығаруды үйретті. Неизвестный, убив таксиста, похитил денежные средства. На трупе имеется слепое огнестрельное ранение. Ваша задача – обнаружить следы, оставленные преступником на месте происшествия. Міне осылайша курсанттарға тәжірибелі полиция мамандары күнделікті қызметтерін және тергеу жұмыстарын қалай дұрыс жүргізе білу керектігін түсіндірді. Анель Мұратқызы болашақ криминалист. Ол қазіргі таңда Қарағандыдағы Ішкі істер министрлігінің академиясының тәрбиеленушісі. Оның сөзінше, мұндай оқу-жаттығу жұмыстарының берері көп екен. Өйткені мұндай шараларда білікті мамандармен бірігіп жұмыс атқарып, көп тәжірибе жинайды. Мен бүгінгі тәжірибелік сабақтан өзіме үйренгенім бұл жаңағы оқу орнында қарап тексеру барысындағы қан іздерін сонымен қатар басқа да көптеген іздерді алу болып табылады. Және де жаңағы фотоға түсіру дейді ғой, яғни фотоға түсіру, яғни оның тәсілдерін үйрендім. Себебі бұл мен өзімнің жаңағы мінезіме дейді ғой, характеріме келетін мамандық болғандықтан сол себепті осы мамандықты таңдадым. Оқу-жаттығу жұмыстарында курсанттар үш жағдай бойынша жұмыс жасады. Олар көліктегі адам өлімі, екіншісі зорлық, үшіншісі тонау. Барлық жағдайда жас мамандар білікті тергеушілермен қатар жұмыс атқарды. Шен таққан қызметкерлер курсанттарға жаңа технологиямен жұмыс жасауды да үйретті. Енді бүгін мұны өздеріңіз көріп отқандай, мұнда оқу жұмыс тәжірибе жұмыстар өткізіп жатыр жас мамандарға, тергеушілерге, анықтаушыларға және жас криминалистерге. Тәлімгерлермен бірге оқиға орындарын қарау бойынша тәжірибелік жұмыс жүргізілді. Мұны енді оқиға қылмыстың ашылуы негізі оқиға орнын сапалы қараудан байланысты. Сондықтан оқиға орнын сапалы қаралса, алғашқыда солай қылмысқа ашуға көп септігін тиеді. Ішкі істер департаментінің мамандары болашақ тергеушілерге мұндай шараларды 90 сайын ұйымдастырып тұрады екен. Өткізілген шараның негізгі мақсаты өсіп келе жатқан жастарды болашақта білікті маман қылып шығару. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық Гоголь атындағы кітапханада латын графикасына көшу мәселелері талқыланды. Онда баспасөз мамандары болашақ әліпбиге көшу үрдісі ақпарат құралдарында қалай жүргізіліп жатқанын баяндап берді. Тіл мамандарының пікірінше, еліміздің тарихында бар мұрамыз 4 әліпби үлгісімен жазылған. Ерте кездегі руникалық жазулар, одан кейін 1929 жылға дейін араб әліпби, 1929-1940 жылдары латын графикасы, 1940 жылдан бастап кириллица алфавитін пайдаланып келеміз. Сонымен қатар, араб әліппиінің негізінде Ахмет Байтұрсынов жасаған төте жазумен де қаншама еңбектер жазылды. Енді осы жинаған асыл қазынамызды жоғалтып алмай, латын графикасына қайта көшуіміз қажет. Болашақ енгізілетін әліппиде де бұрыннан бар төл дыбыстарымыз бен тіл заңдылықтары ескерілуі тиіс. Ал
Жиын барысында айтылғандай, кейбір адамдар латын әліпбиіне көшуді латын тіліне көшу деп қате ұғынады. Кейде латын әліпбиінің маңызын түсінбей жатады. Бүгінде әліпби әлі талқыланып, әзірге нақты нұсқасы белгіленген жоқ. Сондықтан сала мамандарының дәлелді дәйектеріне жүгіне отырып, латын графикасына көшу үрдісі бойынша дұрыс ақпарат берілуі тиіс. Қазіргі таңда оқырмандарды таныссын деген ниетпен кітапхана басшылары алдыңғы латын әліпбиінде жазылған ескі газетті кітап көрмесіне қойған екен. Облыстық музейден советтік Қарағанды атты өзіміздің баспа латын әрпінде басылған басылымды тауып алып, соны кітап көрмесіне қойған болатынбыз. Жиын барысында бұған дейінгі қолданған латын әліпбиінің үлгісі де талқыланды. Тіл мамандарының айтуынша жаңа әліпби мектеп табалдырығын аттаған баланың санасына ауға жеңіл және тіл заңдылықтары мен компьютерлік бағдарламаларға ыңғайлы болуы тиіс. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа клубы мен Дизель командасының арасындағы ойында жерлестеріміздің бағы мен бабы басым болды. 23 қазан күні Пенза қаласында жергілікті ұжыммен күш сынасқан кеншілер командасы 1-3 есебімен жеңіске жетті. Айта кету керек, қазіргі таңда Сарыарқа хоккей клубы турнирлік кесте бойынша 4-ші орында. Жоғарғы хоккей лигасы аясында қос ұжым 13 рет кездескен болатын. Соның 10-ында жерлестеріміздің мерей үстем болып, қалған шөуінде жеңіліс тапты. Жалпы осы уақытқа дейінгі кездесулердің есеп айырмасы 39-20. Ағымдағы хоккей кезеңінде жерлестеріміз дәл осы Дизель ұжымынан 2 рет ұтылып қалған болатын. Бірақ осы жолғы кездесу 3-1 есебімен кеншілер командасының пайдасына шешілді. Кездесудің бірінші кезеңінде есеп ашылмады. Тек 2-20 минутта алаң иелерін қақпасын бағындырған Данил Ердаков есеп ашты. Осы соғылған шайбаның ізін суытпаған Константин Сакалов 2-ші шайбаның авторы атанды. Бұдан соң араға 4 минут салып Артур Сарваров 3-ші шайбаны пензалықтардың қақпасына соғып, таблодағы есеп көрсеткішін 3-0-ге жеткізді. Бірақ алаң иелері кездесу аяқталуына аз уақыт қалғанда кеншілер қақпасын бағындырып, есепті 3-1-ге қысқартты. Алайда кездесудің нәтижесі бойынша кеншілер командасы жеңіске жетіп, 3 ұпай еншіледі. Айта кету керек, Сарыарқа ұжымының келесі кездесуі Сарыф қаласында өтетін болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы, эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.